Ине жасуына салынған шахмат тастары, бүрге жонына бейнеленген жүрек, көкнәр дәніне басылған домбыра бейнесі, Совет одағының елтаңбасы және тағы басқа туындыларды арнайы линзаларсыз көру мүмкін емес. Серпы и молоты, вот это как белое вещество, да? Бывает, я с пластика мучаюсь, вырезаю по размеру маковой половинки, ставлю. Бывает, с вишневой косточкой, как бы досточку, тоже вставляю. Электромонтер Николай Савидовтың 30 жылдан бергі әуестігі осы микроминиатюралар. Шебер жұмыстан қолы босағанда микроскопқа шұқшият. Құрал жабдықтары эксклюзив. Ол туындылары тұрған линзалы мөлдір пластик қораптармен оларды жарықтандыру жүйесін өзі жасаған. Интернетте шығармашылығын жарнамалайтын сайты да бар. Микроскоппен төзімін қару еткен шебер осынан 3 жыл бұрын көзге ілінерлінбес бұйымдарға миниатюра жасаудан бөлек көркем сурет те сала бастаған. Николай Савидов микроабстракционизм деп атаған бағытын Әділет министрлігінде патенттеп үлгеріпті. Это живопись, она мне приснилась во сне. Я услышал голос. Вот, есть небесный покровитель у тебя? Я не знаю, а у меня вот я услышал голос. Я никогда в жизни ничего не рисовал, я и не умею рисовать-то. Голос, вот четкий властный голос говорит. А вот теперь ты будешь рисовать. Я ему говорю, а я не умею. На блохах тоже. И задействуй все свои величины. Николай Савидов пен оның микроминиатюралары Балқаш қаласының мақтанышына айналған. Микрошебер туындылары әр жылдары Қазақстанның жоғары шенеуніктеріне де президент Нұрсұлтан Назарбаевқа да көрсетілген. Қазір Балқаш тарихи өлкетану мұражайында шебердің шығармашылығына арналған бұрыш бар. Осының көрмелері жылына бірнеше рет ұйымдастырылып тұрады. Өткен жаңында келген кісілер бізден сұрайды. Музейдің тұрақты көрермендері, сонда олар өздерінің балалары үшін әсіресе біздің мұражайдың жаңдай тілегіне бұрсы ешқашан да жаңдай бір көңілімізді қайтарған емес. Николай Савидов әлемде сирек кездесетін өнерінен табыс таппайтынын айтады. Танымал ағылшындық әріптесі Уиллард Уиганның туындылары сияқты оның шығармашылығына сұраныс жоқ. Ал республикалық мұражайлардан әлі ұсыныс түспепті. Ни один музей не обращался, а я буду вести переговоры из-за наличия законов. Музей, он может со мной заключить трудовой договор. Значит, или фиксированную оплату мне производить, что я скажу, или с прибыли. Николай Савидовтың 1700-ден астам микротуындысы бар. Олардың 300-дей микроабстракционизм жанрында салынған картиналар. Шебер өз туындыларының ең арзанын кемі 3000 евроға бағылайды. Мәди Бекмағанбет, Ержан Әмірқан, Азаттық ТВ.